Достар, кез келген адаммен осылай селфи жасау үшін мен мысалы мына Роналдумен селфи жасадым. Төменде комментарийға промпт қалдырдым, сол промптты Gemini'ға жазасыз. Дәл сол промптты жазғанда дәл осындай суреттер шығады. Енді қазір нақты қалай жасайтынын көрсетемін. Мінекей gemini.google.com деген сайтқа кіресте, мына төменде комментарийді қалдырған осы промптты жазасыздар. Сосын өзіңіздің екі суретіңізді саласыз. Мен мысалы өзімнің суретімді салам, мінекей өзімнің суретімді салам, және Роналдоның суретін салам. Екеуміздің суретімізді салам, сонда екеуін бұл біріктіреді. Бұл промптты ChatGPT арқылы қазақшаға немесе орысшаға аударып мағынасын түсініп алыңыз. Сосын өзгерткіңіз келген нәрсені тоже ChatGPT арқылы өзгертіп алыңыз. Бірақ промпт ағылшын тілінде болу керек. Осыны жай ғана басамыз. Мында нано банан деп таңдамаңыз, просто былай басасыз. Мінекей уже жасады, көрдіңіз бе? Шынайы. Енді қараңыз, мында мынау басқа адам ғой деп ойлауыңыз мүмкін. Это нормально. Қазір оны да дұрыстаймыз. Қалай істейтінін көрсетемін. Мына суретті скачать етесіздер. Мына суреттің жоғарғы оң жақ бұрышында осындай скачать деген кнопка бар, сонымен жүктеп аласыздар. Сосын оны кез келген фоторедактормен ашасыздар. Мен мысалы Photoshop қолданамын. Сіз оны телефоннан да істесеңіз болады, просто қиып алу керек. Сіз өзіңіздің бетіңізді қиып алу керек та, бір инструментке салу керек. Қазір көрсетемін. Photoshop'ты ашамын, сосын суретті бүйтіп мышкамен апарамын Photoshop'қа, осындай шығады. Сосын Photoshop'та мына инструмент бар. Қазір көрсетемін. Мінекей мына инструмент, осымен сіз мынамен бетіңізді таңдауыңыз керек былай. Өйткені қазір түрімізді ауыстырамыз. Бүйтіп таңдайсыз, мышканың оң жағын басасыз, layer via copy деп басасыз. Сосын да layer 1 деген жерге quick export as png дейсіз. Бізге, мынаны шығарып алу керек. Кез келген iPhone-мен де жасасаңыз болады, маған просто компьютермен ыңғайлы. Сақтайсыз файлды. Сосын мындай бір сайт бар күшті, FaceSwap деген, remaker.ai FaceSwap. Google-дан, FaceSwap деп іздесеңіз, бірінші болып шығады. Remaker.ai FaceSwap, соны ашасыз. Сосын мында сіз банағы суретті, өзіңіздің түріңіздің суретін бүйтіп мышкамен бүйтіп саласыз. Сосын мында өзіңіздің шын суретіңізді саласыз. Мысалы, шын суретімді салам. Сол кезде мына түрді мынаған ауыстырады. Мынаған басасыз, V1 деген таңдаңыз. Көрдіңіз бе, менің уже түрім скачать деймін. Сосын Photoshop'қа салам. Мына жерге примерно қоясыз, қай жерге қойған болсаңыз. Өзі примерно подставлять етеді Photoshop. Enter басасыз, түсті. Болды, осы суретті Ctrl-Shift-Alt-S пен JPG форматына сақтаймыз. Өйстіп мақтансаңыз болады, мен Роналдумен фотоға түстім. Сондай туториал. Ұнаса лайк басып бөлісіңіздер. Екі промпт қалдырдым төменде. Біреуі түрлі түсті суретке, екіншісі черно-белый суретке.